Қазір ақпараттық технологиялар біздің өмірімізді күн сайын өзгертуде. Интернет пен мобильді байланыс коммуникацияның, экономикалық белсенділік пен ойын-сауықтың жаңа нысандары үшін негіз болды. Алайда адамның бір негізгі қажеттілігін, қауіпсіздік қажеттілігін елемеуге болмайды. Бұл әсіресе дербес деректердің қауіпсіздігіне қатысты. Өйткені бұл қауіптер көбінесе бір қарағанда байқалмайды және жиі бағаланбайды. Бастау үшін жиі қойылатын сұрақтың жауабын, яғни дербес деректер ұғымын шешуді ұсынамын. Дербес деректер бұл оның жеке басын тікелей немесе жанама түрде анықтауға болатын адам туралы ақпарат, немесе белгілі бір адамға қатысты ақпарат. Мысалдар көп. Тегі, аты жөні, жеке сәйкестендіру нөмірі, ұялы телефон нөмірі, физикалық және электрондық мекен-жайы және тағы басқалар. Дербес деректері тиесілі жеке тұлға, дербес деректер субъектісі болып табылады. Сондықтан мұндай деректер қорғалуы қажет. Дербес деректерге байланысты құқықтық қатынастарда тікелей әрекет ететін тұлғалар дербес деректер қамтылған базалардың меншік иелері, операторлары, сондай-ақ үшінші тұлғалар болып табылады. Мемлекеттік орган меншік иесі де, оператор да, кейбір жағдайларда тіпті үшінші тұлға да бола алады. Айта кету керек, аталған адамдардың барлығы дербес деректерді қорғау шараларын сақтауға міндетті. Әрі қарай өзекті сұрақтарға көшейік. Дербес деректерді қалай қорғау қажет? Оларды кім қорғау керек? Бұл мәселелерді кім басқарады? Дербес деректер таралып кеткен жағдайда кім жауапкершілікке тартылады? Дербес деректер және оларды қорғау туралы заңнаманың талаптарын бұзғаны үшін әкімшілік және қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Осы жылдың 25 маусымында ұлттық заңнамада алғашқы рет айқындалған дербес деректерді қорғау саласындағы уәкілетті орган. Ал бұл Қазақстан Республикасы цифрлық даму министрлігінің ақпараттық қауіпсіздік комитеті, әкімшілік бұзушылықтар туралы кодекстің 79 бабында және 641 бабының 1 бөлігінің 1 тармақшасында көзделген дербес деректер саласындағы бұзушылықтар үшін әкімшілік жауаптылыққа тартылады. Осы бапта 10-нан 1000 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл түріндегі әкімшілік жаза көзделген. Дербес деректермен жұмыс істеу екі қағидаға негізделген. Бірінші қағида келісімнің болуы, яғни дербес деректерді жинау мен өңдеуді жүзеге асырудың екі негізі бар: заңнамалық және субъекті келісімінің болуы. Яғни, егер қандай да бір операторға заңнамалық деңгейде субъектінің келісімінсіз дербес деректерді жинауға рұқсат етілсе, ол мұны кедергісіз жасайды. Егер Қазақстан Республикасы заңдарында бұл көзделмесе, ол субъектінің келісімін алуға міндетті. Дербес деректерді жинау тәртібі уәкілетті органның нормативтік құқықтық актісімен белгіленеді. Екінші қағида: дербес деректерді жинауға олардың міндетті түрде қорғалуы болу керек. Егер меншік иесі, оператор немесе үшінші тұлға бұл міндеттемені алмаса, яғни қорғауды қамтамасыз етпесе, онда дербес деректерді жинауға тыйым салынады. Сонымен біз дербес деректерді кім және қалай, қай жағдайда жинай алатынын шештік. Енді сіздердің назарларыңызды әрбір меншік иесі мен оператордың оның қызметі үшін қажетті деректерді жинауға ғана құқығы бар екеніне аударғым келеді. Артық деректерді, яғни операторлардың мақсаттары мен функцияларын жүзеге асыру үшін қажет емес деректерді жинауға жол берілмейді. Дербес деректердің тізбесі Қазақстан Республикасы үкіметінің 2013 жылғы 12 қарашадағы нөмір 12-14 қаулысымен бекітілген. Операторлар қажетті деректерді осы тізбеге қарап, осы ережелерге сәйкес қарап, айқындайды және бекітеді. Дербес деректерді қорғау жөніндегі талаптар дербес деректер және оларды қорғау туралы ақпараттандыру туралы заңнамаларда белгіленген. Меншік иесінің, оператордың, сондай-ақ үшінші тұлғаның дербес деректерді қорғау жөніндегі шараларды жүзеге асыру тәртібін Қазақстан Республикасының нөмір 909 үкімет қаулысы айқындайды. Сонымен қатар, дербес деректері бар электронды ақпараттық ресурстарда Қазақстан Республикасы үкіметінің 832 қаулысымен
арнайы бірыңғай талаптар қойылады. Сонымен, дербес деректерді қорғау шараларын ұйымдастыруды заңнама талаптарына сәйкестендіруді неден бастау керек? Ең алдымен, заңды тұлға болып табылатын барлық операторлар, адамдар, оның ішінде мемлекеттік орган дербес деректерді қорғау шараларының сақталуына жауапты адамды анықтауы керек. Сонымен қатар, оған Қазақстан Республикасының дербес деректер туралы заңының 25-ші бабында көзделген міндеттерді беру қажет. Сонымен, жоғарыда көрсетілгендермен қатар дербес деректерді қорғауды қамтамасыз етудің негізгі шаралары мыналарды құрайды. Біріншіден, дербес деректерді жинауды және өңдеуді жүзеге асыратын және оларға қол жеткізе алатын тұлғалардың тізбесін айқындау. Дербес деректерге қол жеткізу тәртібін белгілеу. Дербес деректерді қорғау жөніндегі өзге де шараларды жүзеге асыру тәртібі Қазақстан Республикасының нөмір 909 үкімет қаулысында анықталған. Техникалық шаралардың негізгілеріне келесіні жатқызуға болады. Біріншіден, қолжетімділігі шектеулі дербес деректерді қамтитын электронды ақпараттық қорларға қатысты ақпаратты криптографиялық сақтау құралдары, жалпы техникалық талаптар Қазақстан Республикасының 10-73 стандартына сәйкес келетін ақпаратты криптографиялық қорғау құралдары қолдануы тиіс. Қолжетімділігі шектеулі дербес деректерді қамтитын ақпарат тасығыштарды пайдаланудан шығарған кезде ақпаратты кепілденген жою құралдары қолдануы тиіс. Ақпаратты криптографиялық қорғау құралдарымен жабдықталған қорғалған арналар бойынша ғана қолжетімділігі шектеулі дербес деректерді беру жөніндегі талап сақталуы тиіс. Аталған талаптардың орындалмауы Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 79-шы бабында қарастырылған бұзушылық болып табылады. Қандай да бір нақтылайтын сұрақтар туындаған жағдайда біз ресми түрде түсініктеме беруге дайынбыз. Біздің бүгінгі таңдағы болмысымызда қашықтықтан жұмыс істеу және мемлекеттік қызметтерді онлайн алу кезінде ең өткір мәселелердің бірі электронды цифрлық қолтаңба сақталуын қамтамасыз ету болып табылады. Сондықтан біздің роликтің келесі бөлімі осыған арналған. Электрондық цифрлық қолтаңба қол қоюшы тұлғаның өзі қойған қолымен тең және бірдей заңды салдарға әкеп соғады. Бұл ретте соңғы кездері комитеттің атына жеке және лауазымды тұлғалардың өзіне тиісті электронды цифрлық қолтаңбаны заңсыз беру фактілері бойынша көптеген материалдар мен шағымдар түсуде. Ең көп тараған жағдайлар мемлекеттік органдар және ұйымдар басшыларының өзінің қолтаңбасын қызметкерлеріне беру. Электронды цифрлық қолтаңбаны қараусыз қалдыру. Жұмыстан шыққан қызметкерлердің, егер ол ұйым атындағы қолтаңбамен иеленген болса, кері қайтару бойынша шаралар қабылданбау. Бұл іс-әрекеттер электронды цифрлық қолтаңбаны заңсыз пайдалануға, әкімшілік және қылмыстық жазаланатын іс-әрекетке әкеліп соғады. Аталған фактілер бойынша 10-нан 150-ге дейінгі айлық есептік көрсеткіш мөлшерде айыппұл салынады. Электрондық цифрлық қолтаңба саласындағы құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында келесі ұсынымдарды сақтаған жөн. Электронды цифрлық қолтаңбаны үшінші тұлғаларға беруді болдырмау. Ұйымдарда құжаттарға қол қоюға жауапты қызметкерлерге сәйкес уәкілет және жеке электронды қолтаңба беру қажет. Ұйымнан электрондық цифрлық қолтаңбасы бар қызметкерлердің жұмыстан шығу фактілерін қадағалау және олардың қолтаңбасын уақытылы кері қайтару. Ол үшін ұйымның басшысының құқықтық актісімен қол қою құқығын сәйкес тұлғаға беру және оның атына электронды цифрлық қолтаңба шығару қажет. Өз атына шығарылған қолтаңбаны басшы қызметкерге сенім хат арқылы берсе, заңсыз болып табылады. Жоғалған жағдайда алдыңғы электронды цифрлық қолтаңбаны дереу кері қайтарып алып, қолтаңбаны қайта шығару. Сондай-ақ парольді стандарттыдан неғұрлым күрделіге ауыстыру. Қорытындылай келе, киберқауіпсіздіктер мен дербес деректердің таралуы кибергигиена жоқ жерде басталады. Сондықтан адам кез келген заманауи және қымбат көп деңгейлі қорғаныс жүйесінің басты осалдығы болып табылады. Отанымыздың әлсіз буыны осалы емес, оның киберқалқаны болуды сіз өзіңіз таңдайсыз. Өздерін қорғауға және мемлекеттік органның беделіне нұқсан келтірмеуге тырысатын адамдардың барлығын бүгін айтылған ұсыныстармен бөлісуді сұраймын.
өзіңізді, дербес деректеріңізді және электрондық цифрлық қолтаңбаларыңызға сақ болыңыздар.